Кентау қаласында жастар арасында самбо күресінен чемпионат басталды. Оған Түркістан облысының аумағындағы аудандардан жиналған спорт саңлақтары қатысуда. Айталық дүбірлі дода облыстық әкімдікпен дене шынықтыру басқармасының ұйытқы болуымен жүзеге асуда. Түркістан облысында соңғы кездері әлемдік аренаға алып шығар спорт кешендері көптеп салынуда. Күрес түрлерінен арналған спорт бөлімдері жерлестерімізді жеңістерге бастап келеді. Самбо күресінен жастар мен қыздар арасында тартысты өтіп жатқан облыс чемпионатының ашылуына Түркістан облысының дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының орынбасары Айдос Қалтаев балуандарға сәттілік тілеп, Қазақстан чемпионатында облыс намысын жоғары деңгейде қорғайды деп сенім білдірді. Сонымен қатар Түркістан облысының самбо күресі федерациясының вице-президенті Самат Рыспеков талантты жас спортшыларға қолдау көрсетуде. Сайысқа сайдың тасында іріктелген 10 команда 100-ге жуық спортшы қатысуда. Бос күлем төрінде ұлдар мен қыздар 8 салмақ дәрежесінде бақ сынасуда. Талай жеңістерді бағындырып келе жатқан Түркістан қаласының тумасы Мейіржан Амантай облыс чемпионатында топ жарып, ел чемпионатында өңір намысын асқақтату үшін бар күш-жігерімді саламын дейді. Қазір жалпы күреспен шұғылданатқанмын 7 жылдан астам уақыт болды. Тренерлерімнің арқасында осы самбо күресін шыңын бағындырып, әйтеуір құдай қаласа жақсы жетістікке жетеміз деген үміттеміз. Оған дейін Қазақстан біріншіліктерінде бірнеше мәрте жүлдегер болдық. Жарысты ұйымдастырушылардың сөзінше, бұл облыс чемпионатының мақсаты 18 мен 21 ақпан аралығында Ақтау қаласында жалауы желбірейтін самбо күресі және жауынгерлік самбодан Қазақстан чемпионатына іріктеу. Облысымызда соңғы кездері самбо күресі қарқынды дамуда. Бұған дәлел Азия, әлем чемпионаттарын бағындырған түркістандық саңлақтардың қатары артқан. Сайдың тасында іріктелген балуандар бәсекесі жайын Түркістан облысының самбо күресінен жастар құрамасының аға жаттықтырушысы Тұрғали Тәкиев кеңінен тоқталды. Балуандардың деңгейі өте жақсы, құдайға шүкір. Бұрынғыдан самбо күресіміз қатты дамып келе жатыр біздің облысымызда. Атап айтатын болсақ, Түркістан қаласы, Отырар ауданы, Төле би аудандары, Сарыағаш самбоға өте жақсы көңіл бөледі. Басқа аудандарымыз да қалып жатқан жоқ, құдайға шүкір, қазір қосылып келе жатыр бәрі, өсіп келе жатыр. Жалпы енді облыс біріншілігіміз қазір Ақтау қаласында өтетін Қазақстан біріншілігіне міне жастар арасында іріктеуіміз өтіп жатыр. Чемпион болған палуандарымыз ары қарай бұйырса Азия әлем чемпионатына қатысады. Палуандардың дайындығы бәрі өте жақсы. Дүбірлі доданың бас төрешісі Самат Арғынбаев болса, жас балуандардың арасындағы күрес додасына өңіріміздің ең талантты деген жас спортшылары шақырту алғанын айтты. Жоғары деңгейде ұйымдастырылған облыс чемпионатының маңыздылығы да жоғары. Ал дарынды бұрымды балуандарды тәрбиелеп келе жатқан білікті күрес маманы Мұхтар Бөгенбаев түркістандық қыздардың биік белестерге жететіндігіне сенім білдірді. Жалпы қыздар дайындығы жақсы. Мына қазір өзіңіздеріңіз көріп отқандай облысымызды өткізіп жатыр. Қыздарды тарту қиын, бірақ соған қарамастан мектептерге барамыз. Жалпы орта мектепте школда оқитындарды сол жақтан тартып өзіміздің залға шақыртамыз. Алдында күрескен қыздарымызды соларды апарып насихаттап жүргіземіз, көрсетеміз, міні әлем біріншілігі деп. Егемен еліміздің намысын қорғар жеңімпаз саңлақ болуды басты мақсат санаған сарағаштық балуан қыз Ұлбосын Әділова бұл жарысқа тек жеңіс үшін келгенін жеткізді. Бүгін мен өзім салмағым 80 килограмм дәрежесінде. Енді бұл жарысқа үлкен дайындықпен келдім. Енді қанша дегенмен барлық қыз енді жеңіске жетуді армандайды ғой. Сол себепті бәрі мықты қарқынды түрде дайындалып келген. Сонда да өзіміздің Түркістан намысын бермеу керек. Чемпион болу керек. Не болса да алдағы Қазақстан, Азия, әлем чемпионатында жүлделі орындармен көрініп, Қазақстанымыздың көк туын айта өтерлігі, биыл Алматы қаласында кезекті рет самбо күресінен жастар арасында Азия чемпионаты өтеді деп жоспарлануда. Сары құрлық елдерінің жас балуандар арасында өтетін додаға облысымыздың жас спортшылары да қатысып, облыс намысын қорғамақ.